Сәлем, сәлем! Қайырлы күн! Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі жаңалық: Ерке Есімхан. Ерке Есімханды айтпас бұрын каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдау көрсетіп жіберіңіздер. Танымал әнші Ерке Есімхан Қызылордада ашық аспан астында өткен концертінде тапталып қала жаздады. Онымен суретке түскісі келген халық жан-жақтан қаумалап, өнер иесін әбден әбігерге түсірді. Орталық алаңда өткен концертте 15 мың адам жиналған. Видеоны Еркенің өзі инстапарақшасына жүктеді. Бейнежазбада әншімен суретке түскісі келген тыңдармандардың оны жан-жақтан қоршап алып, жібермей қойған. Соның салдарынан Ерке шырқап тұрған әнінің сөзін ұмытып, айта алмай әбігерге түсті. «Кедергі келтіріп жатсыздар, өтініш, ән айтайыншы, мені келесі жолы концертке емес, суретке түсу үшін шақырасыздар-ау дейді. Халық мені сүйреп тартып әбден қысты», – деп өзі Ерке Есімхан инста парақшасына жариялаған болатын. Қазір мен сіздерге толық видеосын жіберетін боламын. Көріп шығыңыздар соңына дейін. Лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Рахмет, рахмет. Ойбай! Бақташы. Рахмет. Тыныш. Ол жерде ұстайтын адамдар бар ма? Қара. Мәссаған, жаңа әнімнің ше сөзін ұмыттым. Дұрыс естімедім өзімді. Еще сіздер маған кедергі жасап жатсыздар. Өтініш, өтініш, ән айтайыншы. Қазір, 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 қазір. Все, все, все.